Ұлттық арнада халықаралық байқаулардың лауреаты күйші Айбек Бекбосынның кезекті туындысының тұсаукесері өтті. Жаңа күй алаштың 100 жылдығына арналған жас композитор әрі күйші бұл туындысында мұңды сарынмен қатар азат елдің қуанышын ұштастыруға тырысқанын айтты. Бұған дейін елбасына толғау шығарған жас талантқа ұлттық арна мұрындық болып бейнебаян түсірген. Дәстүрлі төл өнерге жаңа леп берген күйші жігіт алдағы уақытта да тыңдармандарын тағы тың дүниелермен қуантпақ. 5-6 күйім бар екен, сол 5-6 күйді ел ағалары қолдап, бейнебаян түсіріп, ұлттық арнаның қолдауымен, елбасы толғауына бейнебаян түсіріп, ұлттық арнаның қолдауымен, алаштың 100 жылдығына қарсы алаш деген күйіме қолдау білдіріп, бейнебаян түсіріп берді. Сондай-ақ дәстүрлі және эстрадалық өнерді қатар алып жүрген Айбек Бекбосын Астанада есеп беру концертін өткізді. Үш бөлімнен тұрған концерттік бағдарламада Айбекпен қатар отандық сахна саңлақтары да бой көрсетті. Ұлттық өнерді тамашалау үшін көзі қарақты көрермендер елдің әр түкпірінен осы кешке арнайы келіпті. Семейден осы концертті көрейік деп келгенбіз. Ұлы кеш өте қызықты болды. Яғни қайта-қайта тыңдағыңыз келе береді. Бұл азамат Қазақстанның ең беделді азаматы екен деп санаймыз. Айбек осылай ұлғая берсін, өсе берсін.